Қайырлы күн, қалайсыздар? Жалпы кешегі сабақтан жақсы боп ата деп ойлаймын, қолдарыңыз үйренді деп ойлаймын. Жалпы бүгін бізде ішінде осы макрошкалар не екенін көрсететін боламын, не жайлы екенін. Жалпы бүгінгі сабақ түсіндіру ретінде өтеді, ал ендігі сабақ уже модификаторлар қалай жұмыс жасау керек екенін сол жайлы тапсырмалар беретін боламын. Асықпаңыздар. Неге десеңіздер, 3D Max өте үлкен ауыр, қайта айтсақ болады, үлкен ауқымды түсіндіретін программа. Қазір мен айтып отқандарым істемесеңіздер, ертеңгі күні өздеріңіз қиналып қаласыздар. Ал бүгінгі сабағымызды бастайық. Жалпы түбеденаларды түсіндірейін, осы окошкаларды. Жалпы бірінші білесіздер, файл, ашу, сақтау, импорт, полный Word, Corel, соларды қолдансаңыздар білесіздер. Просто ағылшынша түрде мен алдым, дәл сол нелер. Жалпы мына жақтан сіздерге айтарым, тоже сондай, мына жерде бар окошкалар тоже. Олардың бізге особенно қажеті жоқ бұл жақтан. Жалпы сіздерге мен қазір керектілерін айтайын, уақытты созбай қояйын. Жалпы групп, бізде объектіні бір группаға кіргізу үшін істеледі. Мысалы мен создавай дейін. Так, мысалы екі объекті да. Бұл былай ғой, алдыңғы сабақта өтетін боламын. Бұл объекті жалпы сіз қазір былайынан групп жасайтын болсаңыз, бұл әшейін группа болады, екеуі бір модель болмайды. Бүйтіп айтқан кезде бір-бірімен жұмыс жасай алмайды. Ал мысалы ад групп дейсіз, сол кезде екеуі бір-бірінен бөлінеді. Жалпы алдыңғы сабақтарға тағы бір өтейін. Мысалы полиге саған кезде жалпы attach деген бар, мына бөлген кезде көрдіңіз ба, екеуі қазір бір объекті болды. Сіз бұны группқа салмаймын, группқа ат групп істей алмайсыз, бөле алмайсыз. Жалпы түсінікті деп ойлаймын. Мына жақтан бізге мыналардың да тоже қазірше қажеті жоқ. Бізде рендеринг керек. Жалпы камера қойған кездерде рендер жайлы ғой бұл. Осы керек. Кейін кастомайз керек, кастомайз. Жалпы қалғандарының бізге особенно қажеті жоқ. Ал енді мына жақта стрелкалар білесіздер, вперед, назад. Негізі назадта Ctrl Z пен үйренсеңіздер жақсы. Ctrl Z жазбаңыздар. Енді мына жерде бізде керегі жоқ, бұлардың біз қолдана бермейміз. Так, мынаны білесіздер, төртбұрыш не екен. Міне осы төртбұрышты осыған жауап береді. Егер де Q-ді бастаңыздар, бұл ауысады. Мындай түрлері бар өзінің, көрдіңіздер ма? Міне тағы бір түрі. Так, мынау бар. Кейін спрей сияқты шашатын бар, бүйтіп біреуін таңдайсыз, қалғанын өзі болады. Жалпы бізде төрт бұрышты да тұрады бұл только. Және қозғалту, білесіздер бұны, объектіні қозғалту, W-мен істей бересіздер бұны. Кейін айналдыра көру, ар жақтан бастаңыздар да болады, болмаса емен алдыңғы клавишпен істей бересіздер. Және де мынау объектіні үлкейтіп масштабтау, түсіндіңіздер ғой. Жалпы мына жерде магнит, мына градусты градуспен айналдыру, 90 градуста деген сияқты. Жалпы процентпен магнит деген сияқты, мынау вообще қажет жоқ. Мыналардың бізде қолданыста мынау екеуі болады. Мынау зеркальный мынандай копия жасайды. Копия болғанда мысалы қараңыз, мынау копия жасап аласыз шрифтпен, бүйтесіз дағыны, көрдіңіз ба? Зеркальный сияқты типа істеуге болады осымен. Жалпы мына жерде тоже керек жоқ, ал мына жақ уже корона болып кетеді. Ол корона рендер алдыңғы сабақтарда болатын болады,
сол кезде түсіндіріліп кетеді. Жалпы білсеңіздер болды. Ал мына жа коронаның настройкалары, корона рендердің жалпы бұл жақ алдын сабақтарда болады, өйткені сіздерде қазір бұл окошко жоқ, біреуіңізде біреуіңізде бар болуы мүмкін, сезсеңіздер. Сол себепті оны сол кезде түсіндіретін болады. Так, мына жерде бізде тоже сондай қолданысқа керекті заттар, бұнда модификаторларды өткен кезде түсіндіретін боламын. Жалпы бүгін жай ғана түсіндіріп жатырмын сіздерге. Тоже солай қолданатындар, оларды алдын сабақта көрсетемін. Жалпы жауап қойсаңыздар болады. Жалпы мына жақ бізде көп қолданыста осы жақ болады енді. Соны біліңіздер. Жалпы бұл жерде не бар? Бұл жерде не бар? Бұл жерде өздеріңіз білетін бокс. Жалпы бұл жерде бізге 3D Max арнайы дайындап берген, бүйтіп айтқан кезде. Жаттығу үшін, көру үшін, қолданысқа қолдану үшін. Жалпы көріп отырсыздар. Шарик, так, цилиндр, чайник бізде ең бірінші қолданыста болатын. Чайникті біз жалпы 3D Max-тың несі дейді ғой, чайникті символы деп айтады. Өйткені осымен бәрі бола береді ғой. Бірінші үйренген адамдар осы чайникпен енді. Но текст жаза бересіздер. Так. Конус. Шариктің тағы бір түрі. Бұл да уже бүйтіп айтқан кезде өздеріңіз линиясын көріп тұрсыздар ғой. Ал нанкін өздеріңіз көріп тұрсыздар. Жалпы бұл неге жауап береді? Сіздерде бір объекті болады. Басқаша кесіп алу керек болады, басқаша жіберу керек болады, сол кезде қолданасыздар. Алма перспективасы бар. Жалпы түсіндіңіздер ғой, а? Мынау труба. Өздеріңіз шұқылап көре беріңіздер. Мынау пирамида. Ал енді, так, бізге керекті. Егер де мысалы мынандай тұрсыз ғой, алдын сабақта айтқандағыдай өстеп тұрып қалсаңыз, мынаны бассаңыз басылмай жатса W-ді бас жерес шығады. Кейін осындай сары шығу керек шетінен. Сөйтіп таңдай аласыз. Жалпы енді бұл жерде мысалы размерлерін өзгерту керек болса, мына модификатор деген бар. Бұл жерде сіздер төбесін айтайын, мынау создавать ететіндер объектіні, мынау модификаторлар. Модификаторлар мына жерде болады. Оны тоже түсіндіремін қазір кішігірім, оны асықпайық, өйткені бұл ауқымды. Жалпы мына жерде өздеріңіз білесіздер, размерін өзгертесіздер. Алға, шетке, төбеге и мынамен линия қосасыздар. Линия. Любой өзіңізге керекті линияны қосасыз. Жалпы түсіндіңіздер ғой, а? Егер де несін ауыстырғыңыз келсе, бірақ оны особенно сіз қолдана бермейсіз, бір рет настройкамен турлап аласыз, болды, сомен жұмыс жасай бересіз. Жалпы екінші линия, тура осының линия түрі. Жалпы өзіңіз керекті объектін сызып құрып ала бересіз. Екінші домалақ соның. Жалпы өздеріңіз көре берсеңіздер болады, осылай шұқылап бәрін. Тош текстің бір түрі. Негіз особенно оны емес, мынаны қолдана бергеніңіз дұрыс, өйткені бұл да уже дайын сізге. Мынандай линия ретінде бермейді, сіз оны дайындап жүрмейсіз, андай объемын шығару үшін. Ал ар жақта уже объемы болады. Сол секілді мыналардың бәрін қолданып көре берсеңіздер болады. Өйстіп көріп тұрсыздар ғой, а? Жалпы бұл жақтан біз линияны қолданамыз, только басқа ештеңе қолданбаймыз, өйткені қатты бізге особенно керек жоқ бұл жақтағылар. Жалпы екінші свет освещение, бұны рендер кезде көреміз. Камера тоже рендер кезде көреміз. Мына шөнің бізге іші керегі жоқ, бүйтіп айтқан кезде қазірше. Ал так, енді үшінші окошкадағын көрсетейін. Бұл не мысалы, сізде кейбір кезде объектіні аласыз, групп қыласыз, ат групп қыласыз, сол кезде бөлініп кеткен жағдайда осындай болып линия кетіп қалуы мүмкін. Сіз жалпы түсініп тұрсыз ба мені?
міне кетіп қалуы мүмкін. Сол кезде осы үшінші окошканы басып, біріншісін басып, на конверту объект деген бассаңыз, қақ ортаға өз әкеп береді. Түсіндіңіз ғой, кейін қайттан бітсеңіз ол уже линиямен жұмыс жасап кетеді, сондықтан бірді қайттан бас жересіз. Түсіндіңіз ба? Жалпы бұл жақта да особенно керек жоқ, алдың сұрақтарды түсіндіретін боламын бұл жақтардан да. Так. Енді жалпы Gmail-ді құртуды білесіздер, топты білесіздер. Әжі бас осындай төрт окошкада жұмыс жасап үйреніңіздер, мысалы кейбіреулер болады. Осы объектіге кіреді дағына бүйтіп отырады, мысалы білмейді ананың дұрыс жерін, мысалы қалай қосылып атқанын. Сондықтан төбесіне кірсеңіз өзіңізге оңай, лайынан тұрлап қоя бересіз. Жалпы түсінікті ғой, асты тура болмаса астын аяқтан кіресіз дағына. Мен просто қолым қазір тез үйреніп қалған, сондықтан тез істеп кетіп жатырмын. Alt W-ді басып шығып қайттан, мысалы мишканы просто апарасыз, Alt W-ді басасыз, болды, кіреді. Түк қиындығы жоқ, қолыңызды үйретсеңіз болды только. Жалпы бүгін түсіндіру сабағы болды, кішігірім. Ал, рахмет, тағы да қолдарыңызды үйрете беріңіздер. Жалпы сіздерге айтатыным, осыларды алып қолданып көріңіздер. Мысалы жай әшін создавать етіп біреуін лайнын, осының төбесіне пирамида создавать етіп осы лайнын. Үстіне болғанда осылай болып қалады ол обязательно, типа осылай да. Түсіндіңіздер ма? Қолдарыңыз жаттықтырып, бұл обязательно керек, сіздер неге үйтіп кеттік деп ойлап қалмаңыздар, неге бұлай өтіп атырық деп. Қолдарыңызды үйретпесеңіздер қиын болады. Жалпы полный бүйтіп осылай тез-тез жұмыс жасауға үйреніңіздер осылайынан. Бұны неге үйретіп жатырмын? Алдында сіздер клиент істейтін болсаңыздар, клиентке жұмыс жасайсыздар ғой, клиент келеді. Сол кезде асықтыратын болады, мысалы сізге маған сұраққа істеп бер дейтін болады. Сол кезде тез-тез істемесеңіздер өздеріңіз қиналып қаласыздар. Ал жалпы сабақ бүгін осымен тәмам. Күндеріңізге сәттілік, ал қолдарыңыз жаттықтырыңыздар, сау болыңыздар.